Эфирде Әлеует бағдарламасы, студиядан Азымда Өтәліғызы. Инвестиция комитеті инвестициялық келісімнің жаңа жүйесін енгізбек. Бұл туралы аталған ведомство басшысы Ерлан Қайыров мәлімдеді. Біз шетелдік инвесторларға жаңа мүмкіндік беріп, ынталандырғымыз келеді. Сонымен қатар инвестициялық келісімнің жаңа жүйесін енгізуді жоспарлап отырмыз. Мұның мәнісі неде? Біріншіден, біз заңнамалық тұрақтылықтың орнығуын қамтамасыз еткіміз келеді. Екіншіден, бұл шетелдік жұмыс күшін тартудың ең тиімді жолы. Осы арқылы шетелдік инвесторлар елімізге жаңа технологиялармен келіп жұмыс істейтін болады, дейді Ерлан Қайыров. Естеріңізге сала кетейік, мемлекет басшысы жолдауда экономиканы көтеру үшін жаңа технологиялар дамытып, инвесторларды көптеп тарту керек екенін қадап айтқан болатын. Ерлан Қайыровтың айтуынша, осыған орай қазір ұлттық компаниялардың инвестициялық стратегияны таңдауда қателеспегені маңызды. Еліміздің шығысында көтерме сауда орындары жал құнын 20% арзандатты. Бағаны жүгендеу үшін әкімдік сауда орталықтарымен 6 меморандумға қол қойды. Бұл туралы Шығыс Қазақстан облысының ақпарат орталығы хабарлап отыр. Сондай-ақ олар тұрақтандырма қорының тауарларына жеңілдік жасап, өнім жеткізушілер аумаққа тегін кіре алатындай жағдай жасады. Сауда орын қожайындарының бірі қазірден бастап баға саясаты қолға алынғанын айтады. Орынды жалға алушыларды тұтынушыларын жоғалтпау үшін бағаны бір қалыпты ұстауға ниетті, дейді олар. Солтүстікте валюта саудасында құйтырқылыққа барды деген 5 банктың филиалы тексеріледі. Ұлттық банк бірқатар қаржы ұйымдары теңге бағамының өзгерісін пайдаланып, валюта саудасында бекітілген айырманы ұлғайтқан деп күдіктеніп отыр. Бұл туралы реттеушінің облыстық филиалының директоры хабарлады. Оның айтуынша, ұлттық банк шетел валютасының бағамына шектеу қоюға құқы бар. Ұлттық банк өкілі бұл қаржы ұйымдарының атын атап түсін түстемеді. Сондай-ақ валюта айырбастау пункттеріне де қатаң ескерту жасалып, қазір олардың жұмыстары ретке келтірілді. Америкалық General Motors концерні 800 мың көлігін кері қайтаруда. Оған 2005-2007 жылдары шығарылған Chevrolet Cobalt және Pontiac G5 темір тұлпарларынан табылған ақау себеп. Көліктерінің оталдыру жүйесінен кінәрат шыққан. Енді компанияның дилерлері ақштағы 619 мың, Канадада 153 мың және Мексикада 6 мың көліктің оталдыру бекітпесін ауыстыру керек. Концерн техниктерінің айтуынша, қозғалтқыштың істен шығуына оталдыратын кілкелінген әшекейлер әсер етуі мүмкін. Қазір Алпауыт компания қозғалтқыштың тоқтауынан болды делінген 17 жол апатының себеп салдарын анықтап жатыр. Жалпы General Motors былтырда ірі көлемде көліктерді қайтарған болатын. Ол кезде жанармай сорғысын тексеру үшін 1,146 миллион темір тұлпар шақырылған. Хабарымыздың соңында Forex Club мәліметтеріне назар салсақ, кеше евро мен доллар жұбы 0,16% өсіп, 1,3677 көрсеткішіне жетті. Валюта жұбы ақыштан келген жағымсыз статистикаға орай қымбаттады. Бұл мәліметтер бойынша штатта қаңтар айында бөлшек сауда 0,14% қысқарып, ақпанның алғашқы аптасында жұмыссыздыққа қатысты жәрдемақы алу үшін түскен өтініштер 8 мыңға көбейіп, 330 мыңға жеткен. Бұл жағымсыз жаңалық алтын құнының шарықтауына да әсер етті. Баға 0,19% артып, қараша айынан бері бірінші рет 1300 доллардан асты, унция құны 1302 долларды жуықтайды. Брент мұнайы 0,13% өсіп, барреліне 108,5 доллармен саудалануда. Бұған Германиядағы инфляция жөнінде келген статистика әсер етті. Ондағы тұтынушы бағаның индексі қаңтар айында 1,2% құрады. Ал бүгін еуроаймақта ішкі жалпы өнімнің шешуші көрсеткіші жарияланады. Алдын ала болжам бойынша 2013 жылдың соңғы 90-да ол 0,2% өседі. Үшіншіде өсім 0,1% болған еді. Егер бұл жорамал расталса, онда еуро мен доллар 1,3750-ге дейін шарықтай береді. Алтында ақштағы статистика әсерімен бүгін тағы қымбаттауы мүмкін. Құнды металл унциясына 1310 долларға жетеді. Брент мұнайының құбылуына да еуроаймақтағы ішкі жалпы өнім көрсеткіші әсер етеді. Онымен қоса ақштағы өнеркәсіптік өндіріс бойынша мәліметте қара алтын құнының өзгеруіне себеп болады. Оның алдын ала төмен көрсеткішіне қарағанда шикізат бағасы құлдырауы мүмкін. Брент барреліне 108,5 долларды маңайлайды. Әзірге айтарымыз осы, эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.